Қайырлы таң, қадірлі көрермен. Жұрт мына әлеуметтік желіні ұры дейді, яғни уақыттың ұрлықшысы. Бірақ бұл жерден де есті дүние табуға болады. Мысалы, Тимур Бектұр есімді желі қолданушысы ауызекі тілімізде қолданыста жүрген кейбір дұрыс емес сөздер туралы арнайы жазба қалдырған екен. Ол туралы кейінірек алдымен жұрттың, халықтың пікірін біліп алайық. Жүріңіздер. Жаңа ғана қызым міне фотоға тартып жіберші деп жатыр. Ол негізі дұрыс емес, фотоға түсіріп жіберші деп үйретіп жатырмын өзімде. Мысалы, сол шығар паразит сөздер деген. Балалар айтады, әр қарайды дейді. Шындап келгенде, ол сөз әр қарай деген сөздің мағынасы, дұрыс айтылысы. Сол сияқты басқа сөздер аузыма түспей тұр, көп сөздерді біз сондай дұрыс қолданып жүрген жоқпыз. Мысалы, қазіргі жастар баратырық, келатырық деп айтады. Толық мағынада бара жатырмыз, келе жатырмыз деп айтылу керек. Байқағандарыңыздай жұрттың бәрі мұндай сөздерге бейғам қарамайды, қаперін алып жүреді. Десе де, негізі құрттың ғой тағы болу керек. Ай, жігіттер ай. Ал енді Тимур Мырзаның желідегі жеке парақшасын ойысақ, тақырып қарқау болған жазба мынадай. Қолданыста жүрген жексұрын сөздердің тізімін жасайықшы. Мен бастадым. Ағымдағы жыл. Осы постқа қалдырылған 200-ден астам пікірден автор нендей қорытынды шығарды екен. Фейсбук әлеуметтік желісінде ондай сұрақ қойып жазба қалдырғаным рас. Соған көпшілігі алаңдап та жүр екен, себебі 200-дің үстінде пікір қалдырылған. Ең басты мәселе бұл орыс тілінен дейміз бе, немесе өзге де тілдерден калька түрінде аударған сөздерге тікелей қатысты. Мысалға айтатын болсақ, көк көйлектегі жігіт, қызыл шалбардағы қыз деген сияқты сөз айтып жүрміз. Шындығында қазақтың жатық тіл қолданысында оны көк шалбарлы жігіт, қызыл көйлекті қыз немесе бойжеткен деп айтады. Және екінші тағы бір айтып кететін нәрсе, бұл сіздерге тікелей қатысты, әсіресе журналистерге, полиция немесе жаңағы тәртіп сақшыларымен бірге жүрген кезде сюжет жасаған кезде, қандай да бір жүргізуші мас күйінде көлік жүргізіп келе жатса, инспектормен тоқтатылды деп. Яғни бұл сөз түбегейлі қате, себебі инспектор тоқтатты деп айту қажет болады. Және тағы бір баса айтатын нәрсе, бұл соңғы кезде жиі сөз қолданысқа еніп кетіп жүрген, бұл оқиға орын алды деген сөз. Яғни қазақта ешқашан оқиға орын алмайды, қазақта оқиға болады. Айталық, оқыс оқиға болады, төтенше жағдай болады, бірақ төтенше жағдай орын алмайды. Осындай мәселелерге біз баса назар аударып, тілдің тазалығына мән беруіміз қажет сияқты. 30 тістен шыққан сөз 30 рулы елге жетеді. Тіл тазалығы ұрпақ болашағы. Ендеше, опмай-опмайдан көрі ойпырмай-ойпырмаймыз дұрыс болады.